Таза Қазақстан экологиялық акциясы Ақмола облысында жалғасып жатыр. Бүгін 500-ге жуық адам зеренді курорттық аймағында 100-ден аса көшет отырғызды. Көпшілік қыдырып келетін орман ішін қоқыстан тазартып, білім мекемелерінің аумағын абаттандырды. Іс-шараға еңбек ұжымдары, еріктілер мен қарапайым қала тұрғындары белсене қатысты. Жалпы облыста экологиялық акция басталғалы бері 100-ден тонна қоқыс шығарылып, 30 мыңнан аса көшет отырғызылды. Бүгін міне мектебімізбен аулаға шығып, Таза Қазақстан атты акциямен ағаш ектік. Ағаш егу ол біздің негізгі парызымыз, себебі біз өзіміздің елімізді таза ұстауымыз керек. Осы міне 11 сынып оқушысымыз келесі жылдары осы жерге мектепті бітіргеннің өзінде де келіп, ағаштарды күтіп, осы жерлерде жиналатын боламыз.